12 жасқа толған балаларға арналған. Екі мың жиырмасыншы жыл тарихымыздың төрінде екі жылдың тоғысқан уақыты болды. Жылдан жақсылық күттік, дегенмен сын қатерлер аз болмады. Шыққан жылы не тындырдық? Бүгін айтамыз, амансыздар ма, эфирде сіз не дейсіз? Бүгін студиямызға Маңғыстау облысының басқармаларынан, жалпы әр саладан мамандарды жинап отырмыз. Сонымен бірге өнерлі жігіттеріміз келіп отыр. Айтайын деп отырған тақырымыз, осы жылы не тындырдық, не бітірдік, жыл қандай жетістікке қол жеткізді. Қош келдіңіздер, олай болса, алдымен біз ұмыт қыла алмайтын осы жылдың ерекше түсі болды, ол денсаулыққа қатысты, яғни COVID-19 індетінің келуі, ойламаған жерден келуі, сондықтан денсаулықтан бастайық, денсаулықтың қадірін біле түскен жыл болған сияқты, аға? Қалай еңсердік? Еңсерген жоқпыз, әлі күресіп келе жатырмыз. Дегенмен, қандай шаралар атқарылды? Енді биылғы жыл елімізге, соның ішінде біздің денсаулық сақтау саласына өте бір қиын жыл болды. Өздеріңіз білесіздер, осы жылдың наурыз айынан бастап біздің облыс көлемінде жаңа коронавирус ауруы тіркеліп бастады. Сол әрі жалғасын тауып келе жатыр. Егер жаңа айтқан екі сезонға бөлетін болсақ, бірінші сезон кезінде март айында, сол наурыз айында біздер бастап соған дайындалып, осы облыс көлемінде бөлімелер, отделениелер ашып бастадық. Жаңағы бірінші карантин госпиталін аштық, онан кейін провизорный госпиталь, сосын инфекционный госпиталь ашылды. Облыс көлемінде соған дәрігерлер, мейірбикелер, жаңа санитарлар бәріміз жабылып жұмыс жасап бастадық. Қиындық болды бастапқы кезінде. Дәрі-дәрмек жетіспеді, орын жетіспей қалған кездер болды, аппаратуралар жетіспеген кездер болды. Соған қарамастан енді дәрігерлер, біздің мейірбикелер, медицина қызметкерлер өте жақсы қызмет істеді. Өздеріміздің арасындағы адамдарда ауырып қалғандары болды медицина қызметкерлерінің де. Енді егер статистикаға жүгінсек, күні бүгінге дейін біздің Маңғыстау облысында 3500-дай адам жаңағы COVID положительный дейді, соның оң түрімен ауырған. Сол содан 3300-дей бүгінгі күнде жазылып шыққан, 75 адам жаңағы қайтыс болған бүгінгі күндегі цифры бойынша. Ал енді осы мына октябрьден бері қарай, егер марттан бастап мына бірінші кезеңін сентябрь айына дейін болса, төмендеп түсіп келді сентябрь айынан. Сосын бері қарай осы мына октябрь айынан бастап қайтадан көтеріліп келе жатыр. Бүгінгі күнге мысалға аурулар кішкене қайтадан тағы да өршіп келе жатыр барлық республика деңгейіндегідей. Енді бұлай республика деңгейінде салыстыратын болсақ, біздің облыс көлемінде жаңа айттым 3500-дай адам ауырған. Ол енді біздің кейін Қызылорда облысы бар, сол жерде 3300-дей адам ауырған. Қалғандарынан біз артынан бастағанда екінші орында келеміз таралу көмен. Ол енді біздің сол дәрігерлердің басқа да осы бүкіл елдің көмектесіп отырған. Жақсы. Аға, енді жалпы қиын жыл болды деп айта аламыз ба? Қиын жыл болды деп айта аламыз біз үшін, денсаулық сақтау саласы үшін де, соның ішінде. Себебі жаңағыдай ауру көбейді, көптеген біздің басқа да салаларымыз көп, тек қана COVID емес. Соған дұрыс көңіл бөленмей қалған жағдайымыз болды. Жаңағы ең басты көрсеткіштеріміз ана мен бала өлімін азайту, жаңағы әртүрлі туберкулез, онкология, жүрек ауруларын азайту, осы салада жұмыстар кішкене әлсіреңкіреп қалған сияқты бұрынғыдай емес. Себебі барлық көңіліміз осы COVID-ке қарай нетіп кеттік, бөліп кеттік. Дегенмен де ол жұмыстар да бірге жасалып жатыр. Осы өткен айдың ішінде денсаулық сақтау министрлігінің коллегиясы болды. Сол кезде енді біздің облысымыз жаңағы артта қалған облыстың құрамында болған жоқ, қаншама қиындық болса да біз жаңағы орта жерінде келе жатырмыз барлық аурулар. Енді аузымызда қу шөппен сүрте бермейік. Иә, қиын болды. Бұл тек Маңғыстау үшін емес, бүкіл әлем үшін қиын болды, иә.
Бірақ жетістікті тұстарда ол тосымен бірге онкологиялық орталықты ашып үлгердіңіздер, басқа да жетістіктеріңіз болды. Немен сүйіншілей аласыз, немен қуанта аласыз халықты? Ну, енді жетістіктер бар. Біз басқа жаңағы айтып келдім ғой, басқа аурулардан азаю көрсеткіштері бар. Мысалы, онкология ауруының, туберкулез ауруының азаю көрсеткіштері жылма-жыл азайып келатыр. Мен өзім жаңағы жетіс орталығының директоры болғандықтан ол жердің показательдерін жақсы білемін. Бізде де осы ең бір дерттің, қатерлі дерттің бір бұл ауруда азайып келатыр. Біздер жаңағы осы облыс көлеміндегі биылғы жылы лабораториямыз аккредитациядан өтті, ол жаңағы халықаралық стандартқа сай. Тағы да басқа көптеген жұмыстар жасалып жатыр жаңағы. Енді жетістіктер баршылық енді бүгінгі күнде. Оның енді көрсеткіштерін былай айта беретініз, ұзақ уақыт аламыз ғой деп бәрін айтпай отырамын. Жарайды. Осы шара кезінде, осы денсаулықпен күрес кезінде біздің полиция басқармасында үлесі көп болған сынды, иә, сіздерге? Иә, өте көп. Бұл кісілер өте көп көмектесті бізге. Бұны мысалға шеттен келген адамдар, біз сол карантиндік госпиталь ашқан кезде 2000 жарымдай адам келді шеттен, әртүрлі алыс жаңағы жақын шетелдерден. Соның бәрінде осы оны жаңағы әкелу аэропорттан, оның жаңа тәртібін сақтау, тағы да басқа жұмыстарына осы полиция қызметкерлері өте көп көмектесті. Жаңағы біздің ашқан госпитальдеріміздің айналасын қорғау, күзету мәселелеріне қатты көмектесті. Әкімшіліктерден көп көмек болды. Біз бастапқы кезде жаңағы дәрі-дәрмек аппаратуралар жетіспей жатқан кезде сол қалалық, аудандық, мына облыстық әкімшілер көмектесіп біраз бізге аппараттар алып берді, дәрі-дәрмектер алып берді. Нұрсейіт мырзаның өзінен сұрайық, қандай жұмыс істей алдыңыздар? Қандай жерден осал кеткен тұстар бар? Енді жылды қорытып отырмыз ғой, толық айтайық. Бізде енді жаңа айтып көрсетіп жатқандай блокпосттар қойылды, ауданнан, қала ауданнан келетіндерді шектедік. Біздер полиция басқармасының жеке құрамы почти 80% осымен ғана айналысты. Бұның біздер жаңа ағамыз айтып отқандай барлық больницасы бар, көшесі бар, қоғамдық орын бар, барлықтарын қадағалау жұмыстарын жүргіздік. Енді қазіргі таңда біз атап өтетін болсақ, жалпы қылмыстың тіркелуі азайды, қоғамдық орында болған қылмыстар, көшеде болған қылмыстар барлығы былтырғы жылмен салыстырғанда төмендеді, көп пайызға төмендеді. Оның енді бірден бір себебі барлық жеке құрам көшеде жұмыс жасады, барлықтары осы індеттің алдын алу шаралары бойынша жаңа атап өткендей барлығы көшеге шықты, көшеде жұмыс жасады. Жатпай тұрмай, енді оның ішінде де біздің әріптестеріміздер ауырып қалғандар да болды, бірақ оған қарамастан бар күш жігерімізді салып осыған қызмет еттік. Енді мына қылмыстардың аз болуы дегенге мына карантиндік шаралардың әсері болған шығар, иә, көпшілік үйде болды деген сынды. Иә, енді мысалы көшеде адам жоқ болды ғой бір екі ай. Көшеде адам болған жоқ, иә, сол айтып отырғандай жаңа қоғамдық орында көшедегі қылмыстар көп төмендеді былтырғымен салыстырғанда. Енді халық үйде болды, жұмыстар шектеулі болды. Енді мысалы үй пәтер ұрлығы, тағы басқа ұрлықтар олар түсті. Себебі дейтін жаңағындай адамдар, халықтар өз үйлерінде болды, ешқайда шыққан жоқ, онлайн режимде болды, балалар мектепте барған жоқ, барлықтары үйінде болды, оның да себептері болды. Жол көлік апаттарының саны қаншалықты, артты ма, азайды ма? Енді жол көлік оқиғаларын былтырғы жылмен салыстырғанда енді төмендеді, төменгі күйде бізде. Ну, алайда енді болып жатыр, қоғам болғаннан кейін көлік оқиғалары соңғы уақытта. Енді карантин күшейтілген күйде қызмет атқарып жатқан кезімізде былтырғы жылмен салыстырғанда төмендеді, біраз төмендеді. Енді өздеріңізге мәлім, біздер барлық көшедегі көліктерді де тоқтаттық, әрбір перекрестікте жұмыс жасадық, солардың барлықтарын себептері дейді деп есептейміз. Жарайды. Енді денсаулық мәселелеріне келгенде барлық жұмыстар атқарылды, оған белгілі тығыз-тығыз көмектескен адамдар болды, иә. Жалпы жылды 2020 жылды еріктілер жылы деп атаған болатын. Президентіміз қателеспеген сынды, оған еріктілер сай болған сияқты, иә. Еріктілер волонтерлар тобының басшысы келіп отыр, Мұқаш. Еңбектеріңіз ерен деп мадақтап, мақтап жатты биыл. Жалпы өздеріңіз қаншалықты сол деңгейде
жұмыс жасай алдыңыздар ма, әттеңай деген кездер болды ма, немесе еріктіліктің үлгісін осылай көрсету керек екен ғой деп бір марқайып қалдыңыздар ма? Рахмет, расында да біз енді осы жыл біраз игі азаматтарымыздан айырып қалдық. Дегенмен де 20 жыл менің ойымша енді бұл әу баста президент Қасым Жомарт Кемелұлына волонтерлардың өзі ұсыныс тастаған болатын 2019 жылы келер жылды волонтерлар жылы ретінде жариялауды. Ондағы мақсат не еді? Ондағы мақсат волонтерлық қозғалыс пен волонтерлардың бүгінгі негізгі болмысын осы қоғам мен мемлекетке таныстыру болды. Менің ойымша биылғы жылдың біз үшін ең үлкен жетістігі сол, қоғамда, мемлекетте әрбір азаматта волонтерлар туралы көп естіді. Сәйкесінше біздің бұрынғы волонтер десе екі кілем макарон таситын волонтердан расында да бүгінгі күні қоғамда өз айтары бар және нақты бір жұмысты атқарып жүрген тұлғаларды біз осы жылы көре білдік деп ойлаймын. Енді егер біз волонтерлық қызметті осы жылды бір шолу жасайтын болсақ, ең бірінші волонтерлар жылын жариялағанда біз Мақтарал оқиғасына куә болдық. Түркістан облысында апат болды. Сол кезде біз осы біздің Қазақстанның жалпы біздің өңірдің волонтерларының қаншалықты әлеуетінің жоғары екенін көрдік және осы ретте біз осы Мақтаралға көмекте өткен жылғы Арысқа көмектің толық тәжірибесін қолдандық деп айта аламын. Нәтижесінде біз Арыс оқиғасында егер Маңғыстау облысынан 25 тонна жүк жөнелтілген болса гуманитарлық жүк, биыл біз 72 тоннадан астам гуманитарлық жүк жөнелтілді. Демек, бұл бірінші жұмыс, ал егер өзіміздің волонтерлар корпусының жұмысына келетін болсақ, әрине, біз жыл басында пандемия болады деп есептеген жоқ біз. Бізде Маңғыстау облысының әкімдігі бар, жалпы волонтерлық топтармен бірлескен жалпы атқарылу керек жұмыстар, жобалар мен бағдарламалар болатын. Дегенмен пандемия өз түзетулерін енгізді. Бірақ біз бір нәрсені тоқтатқан жоқ. Біз мәселен біргеміз білім деген жоба жүзеге асты Маңғыстау облысында Ахмет Байтарсынұлы академиясымен бірлесе. Оның мәні не дейді? Оның мәні әлеуметтік жағынан аз қамтылған ауыл аймақта тұратын жас түлектерді, яғни ОБТ-ға дайындау мақсаты тұрды және біз оны жоғары деңгейде атқарып шықтық деп айта аламын. Себебі 200-ге жуық оқушы біздің волонтерлардың тәлімгерлігінің арқасында 2 ай көлемінде дайындалды. Нәтижесінде 88 оқушымыз 100 балдан жоғары бал жинады, ал 22 оқушымыз, 22 талапкер мемлекет грантқа ие болды. Біз, менің ойымша, біздің бүгінгі күні білім беру саласында волонтерлықтың біздің өңірде қосқан үлесі осымен де білуге болатын сияқты. Және енді пандемия волонтерлық қызметтің, жалпы волонтердің мәртебесін бізге айшықтатып берді деп ойлаймын. Біздің өңірде 50-ге жуық волонтерлық топ бар. Әрине, оның көбі бастамашыл топ ретінде тіркелген, яғни мемлекеттік тіркеуден өтпеген. Дегенмен де бастамашыл топ ретінде жай ғана азаматтар өздері топтасып бір волонтерлық ұйым болып немесе топ болып жұмыс жасап жатыр. Және пандемия кезінде сол қоғамдық қауіпсіздікті сақтау бола ма, медицина мамандарына қосымша көмек болады ма, және былайғы бейбіт заманда әлеуметтік мәселелерге тап болған азаматтарға әлеуметтік көмек көрсету бола ма, осы салада біздің волонтерлық топтар мен ұйымдар толыққанды жұмыс жасады деп айта аламын. Ол тіпті ақпараттық жұмыс болатын болсын, соның ішінде ерекше айтып кету керек ұйымдар бар. Менің ойымша олардың еңбегі ерен. Ол клуб Добряков тобы, Ақтау қайырымжандары, Жаңаөзен қайырымжандары, Мы люди, мы вместе тобы, жеке өзім басқаратын Маңғыстау облысының волонтерлар корпусы, Жас Отан жастар қанаты, Жаңғыру жолы сияқты және көп айтылған атылмаған азаматтар біршама бар. Және волонтерлық ұйымдар мен топтардан бөлек ерекше айта кету керек нәрсе, менің ойымша, биыл біз әдеттегідей волонтерлық қызметпен жай ғана белгілі бір ұйымның волонтері емес, кез келген азаматтың волонтер болғанын куә болдық. Ол жас батыр спорт мектебінің ұжымы болсын, басқа да бір өндіріс мекемелерінің жастары болсын, қай сала, мәдениет саласының азаматтарын көрдік, мемлекет қызметшілердің газ баллонын тасыған көрдік деген сияқты. Яғни кез келген мұнайшы жігіттер болды, яғни осы саласы бөлек, өзінің негізгі атқаратын функционалдық қызметі бөлек азаматтардың жай ғана осындай жағдайда қарап қалмай волонтерлық қызметпен айналысқаны бізге өте қатты қуантады. Және осы ретте айта кету керек, біз Жаңаөзен және Ақтау қаласының әрбір баллон тасыған жігіттеріне ерекше алғыс айтқымыз келеді. Себебі олар бір ай бойы күн демей түн демей өзара келісіммен кезекте қызмет атқарды. Ол науқастарының орнын дайындау, кереуеттер дайындау, оларға газ баллонын тасу, кислород конденсаттарын апару жұмысы өте бір халық арасында халықтық сипатқа ұласты.
Бұл менің ойымша биылғы жылдың ең үлкен жетістігі волонтерлар үшін. Және жеке өзім мақтанышпен айтатыным, ол өзім басқаратын волонтерлік топ. Біз бір ай көлемінде үй көрместен, үйден жырақта осы Ақтау қаласындағы Маңғыстау облыстық аурухана жанынан ашылған провизорлық стационарда дәрігерлермен бірге індетпен күрестің алдыңғы шебінде көріндік. Мен постта жаздым, айттым, біз алғысты алдық, қарғысты алдық, әртүрлі азаматтың қаралы хабарын естідік. Дегенмен 10 адамның қарғысы мен 1 адамның алғысы жауып кетіп тұрды. Біршама азаматта шынайы ризашылығын алдық. Соның өзі үлкен меже. Менің ойымша біз төтенше жағдайдағы волонтерлік қызметтің жаңа сатысына көтерілдік деп толық айталам. Ең бастысы жыл басында қойған межеміз ол волонтерді осы қоғам қадірлесе екен деген ниет болды. Менің ойымша биыл біз осы межеге жеттік. Және сонымен қатар мемлекеттің тарапынан қолдауға келетін болсақ, біздің өңірдің 15 волонтері президенттің жарлығымен халық алғысы медалімен марапатталды. Менің ойымша ол өте лайық көрсетілген құрмет, әлі де жалғасады деп сенеміз. Сонымен қатар біз арнайы осы өңірдегі пандемия кезінде еңбек еткен 25 волонтерді облыс әкімінің жыл белсендісі премиясымен марапаттадық. Біз оларға деген әрине онда тұрған марапат немесе бір сұр қағазда тұрған еш нәрсе жоқ, бірақ біз оларға сол марапат арқылы олардың қаншалықты қадірлі екенін, олардың қаншалықты бізге осы қоғамда орны бар екенін көрсете білдік деп ойлаймын. Негізгі жұмыс осы. Әрине тоқтап қалған көмекші ұстаз, көмекші дәрігер сияқты жүрегі толы мейірім, болашаққа сеніммен сияқты жобаларымыз тоқтап қалды, бірақ Алла амандығын берсе келер жылы бейбіт заманда біз осы жобаларымызды жалғастырамыз. Волонтерлық жұмыс, волонтерлық қызмет биылғы жолмен тоқтап қалмайды, алдағы уақытта да келер жылдарды жалғасады деп сенемін. Жыл атауына сай болды дейсіздер ғой, сіздердің арқаларыңызда. Рахмет. Осы жерде барлық саланың жұмысы тұралады екі ай төтенше жағдай кезінде. Бір тоқтамаған сала бар, ол құрылыс. Әрине, міндетті түрде жетістік бар, жетістік өте көп деп айтуға болады. Жалпы құрылыс саласы әлеуметтік экономикалық дамуда екі негізгі көрсеткішпен суреттеледі. Бұл тұрғын үйлерді пайдалануға беру, яғни іске қосу, және құрылыс жұмыстарының нақты көлемі белгілі бір кезеңде орындалған. Тұрғын үйді пайдалануға беруге келетін болсақ, көшбасшы өңірлердің бірі болып табылады Маңғыстау облысы, яғни Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларынан кейін соңғы 2 жылдықта тұрғын үйді пайдалануға беру көрсеткішінен 3-ші орындамыз. Нақты санға келетін болсақ, соңғы 2 жылда біз 1 200 000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға бердік. Қазіргі уақытта 2020 жылдың 11 айының қорытындысы бойынша 1 060 000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Бұл өткен жылғы осындай кезеңмен салыстырғанда 5% жоғары болып табылады. Жыл соңына дейін тағы да қосымша 110-120 000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Көрсеткіш өткен жылдағыдай 1 200 000 шаршы метрді құрайтын болады. Құрылыс жұмыстарына келетін болсақ, биыл соңғы жылдарда көрсеткішіміз өте жақсы. Нақты 11 айдың қорытындысы бойынша біз 170 миллиард теңгеге құрылыс жұмыстары орындалды. Ол өткен жылғы осындай кезеңмен салыстырғанда 15% жоғары болып табылады. Және негізгі нысан осы жылы іске қосылған ол Риксос қонақ үйі және Риксос қонақ үйіне арналған инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым болып табылады. Бұл туризм саласын дамытуға өте үлкен септігін тигізеді деген үміттеміз біз. Және ол алдағы уақытта оның дамуын одан әрі көре береміз деп ойлаймыз. Енді тұрғын үй нарығына келетін болсақ, осындай көрсеткіштерге қол жеткізіп отқан бірден бір себептердің бірі ол Ақтау қаласындағы коммерциялық тұрғын үйлердің жаппай салынуы. Яғни жаңа шағын аудандардың бас жоспарға сәйкес одан әрі дамуы, яғни кезең-кезеңмен игерілуі. Енді бұл жерде айту керек, негізгі тұрғын үйлердің 90% осы коммерциялық тұрғын үйлер, яғни құрылыс компанияның салған тұрғын үйлер болып табылады. Соған байланысты бізде тұрғын үй құрылысына үлестік қатысу деген бөлек арнайы заңнама бар. Бұл жалпы 2007-2008 бері келе жатқан республикамыздағы бір үлкен мәселелердің бірі. Тұрғын үй құрылысын одан әрі дамыта беру үшін бұл нарықты одан әрі ұстауымыз керек. Бірақ ұстайтын болсақ, алаяқтық, әртүрлі алдап кету немесе нысандардың кейбір құрылыс нысандарының аяқталмаулары да орын алып отырады. Енді ол бар нәрсе, оны реттейтін заң, тұрғын үй құрылысына үлестік қатысу туралы заңы. Ол заңда үлескерлердің қарсын тартатын 3 тетік айқындалған. Яғни ең бірінші ол арнайы қор құрылды. Ол қор дегеніміз әрбір нысанның
қажет болған жағдайда аяқталуына кепілдік беретін қор. Екінші, белгілі бір құрылыс нысанының аяқталуын екінші деңгейлі банк аяқталуын қамтамасыз ететін болса, және үшінші тетігі ол дегеніміз, яғни тұрғын үйдің каркасы дейміз ғой, негізгі нысаны бой көтергеннен кейін жергілікті атқарушы орган сол нысанның аяқталуына кепілдік беретін болады. Осы үш тетік айқындалған, бірақ өкінішке орай біздің құрылыс компаниялары осы үш тетіктің мүмкіндіктерін пайдаланбайды. Әртүрлі жарнамалар жариялайды, үлескерлердің қаржысын заңда белгіленбеген тетіктермен. Негізгі игеріліп жатқан шағын аудандар олар 16, 17, 18, 18А, 19, 19А, 20-шы шағын аудандағы нысандар енді басталып жатыр, және 35, 31А, 31Б, 32Б деген шағын аудандар. Бұл шағын аудандардың басым бөлігі негізгі инженерлік коммуникациялық инфрақұрылыммен қамтамасыз етілген, жер учаскелердің барлығы құрылыс компанияларына берілген, және ол жақтағы тұрғын үйлер кезең-кезеңмен пайдалануға беріліп жатыр. Қанша адам үйлі болды 20-шы жылы? 8000 тұрғын үй пайдалануға берілді. Яғни 8000 жанұя жаңа тұрғын үйлеріне орналасты деп айтуға болады. Өткен жылмен салыстырғанда 5% арты отыр. Солай ма? 1 аймен салыстырғанда. Басқа құрылыстаршы, тұрғын үйден басқа құрылыстар. Үлестік құрылыстың нарығының 2007 жылғы 2008 жылғы қалған нысандары. Яғни қазіргі уақытта Заветная мечта 1 тұрғын үй кешені мемлекеттің қолдауымен толықтай аяқталды. Заветная мечта 2 тұрғын үй құрылыс компаниясымен басталып, осы келесі жылы аяқталады деп жоспарланып отыр. Басқа да сақалды құрылыстарымыз бар, оны кезең-кезеңмен аяқтап, келесі жылы пайдалануға береміз деп жоспарланып отырмыз. Келер жылы бітеді, иә? Демек, биыл сен қозғалды қалай болғанда да. Рахмет. Иә, құрылыс салып тастадық, денсаулықты түзеп алдық, енді мәдениетке келейік. Мекемелері өзінің қызметін мынау елімізге, жұртымызға келген індетке байланысты тоқтатып қойды деп айтсақ, ол дұрыс емес болар еді. Өйткені біздің мәдениет объектілерінің бірде біреуі қызметін бір күнге де тоқтатпады. Олай дейтін себебім, барлық біздің артистеріміз онлайн форматта барлық концерттерін жалғастырып, халыққа әлеуметтік желілер арқылы, YouTube каналдарда, Facebook-тағы парақшаларда барлық жерде жариялап отырды. Үйлерінен өнерін орындап, халыққа ұсынып, концерттік ұйымдарымызда оркестрлер, ансамбльдер адамсыз сахнада концерттік бағдарламасын орындап, әлеуметтік желі арқылы халыққа ұсынып отырды. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жыл бізге бір жағынан бір сын жыл болған менде мына індеттің әкелген. Екінші жағынан бұл бір бізге жаңа қызмет етудің жаңа бір форматын ашты. Ешқашан естіп көрмеген, ешқашан біз ойладық па осылай онлайн форматта жұмыс жасаймыз деп. Мінекей ол өзінен өз осылай алып келді. Сөйтіп біз қазір онлайн форматта керемет-керемет түрлі-түрлі жобаларды жүзеге асырып жатырмыз. Жаңа айтып кеттім, мысалға балаларға арналған спектакльдер, немесе үлкендерге арналған Жантөрін атындағы драма театрында спектакльдеріміз. Олардың бірде-біреуі тоқтаған жоқ қой. Олар жаңағы көрерменсіз сахнада дайындықтарын жүргізіп-жүргізіп, сол сахнадан түсіріп, әлеуметтік желі арқылы үнемі беріп отырды. Бір күнде тоқтаған жоқ. Ал енді негізгі осы жылдың негізгі мерейтойларға келетін болсақ, өздеріңізге белгілі Бекет атаның 270 жылдығы биыл, ұлы Абайымыздың 175 жылдығы, ұлы Әбу Насыр Әл-Фарабидің 1150 жылдығы, Алтын Ордамыздың 750 жылдығы деген үлкен-үлкен керемет даталардың мерейлі даталар жоспарланды. Енді олардың ішінде бір кейбірі ғана болмаса, тап өтпей қалды, кейінге қалдырылғандары ондай болған жоқ. Өйткені Абайдың, өзіңіз білесіз, Абайдың 175 жылдығын жыл басында, қаңтар айының 29-ында облыс әкімінің қатысуы мен салтанатты түрде аштық. Үлкен концерт болды. Сол күннен бері қарай, әлі күнге деймін екі жыл аяғына дейін, ұлы Абайдың 175 жылдығына арналған шаралар топ-тобымен өтіп жатыр.
мынау абай өлеңдерінің жарыстары, конкурстар, онлайн форматта, кітапханаларда өткен қаншама тақырыптық шаралар, сондай шаралар әлі де жалғасуда. Ал 270 Бекет атамыздың 270 жылдығына арналған шараларға келетін болсақ, онда да бірқатар шаралардың көбісі негізінен алғанда онлайн форматта өтіп жатыр, өткізілді. Республикалық бюджеттен қаражат бөліну арқылы реставрациялық жұмыстар атаның басында, атаның мешітінің басында реставрациялық жұмыстар жүргізілді. Сонымен қатар Шопан атаның басында бірқатар жаңағы республикалық бюджеттен бөлінген қаражатқа жұмыстар жүргізілді, реставрациялық жөндеу жұмыстар. Онлайн конкурстар жүрді ғой, көптеген. Көптеген онлайн конкурстар жүрді, жүлделер болды. Мінекей мысалға, анау Оғланды бояулары деген үлкен мына аймақтық художниктердің сайысы болды. Оған Атырау, Орал, мына Ақтөбе, Маңғыстау облыстарының суретшілері қатысты. Тағы да сол сияқты аймақтық шаралар өткізілді онлайн жүйеде форматта. Жақсы. Енді осы жылы мерейтойын тойлаған, мерейтой тұспа түс келген 2020 жылға бірнеше мекемелер болды. Олар да шама шарқынша онлайн жүйеде болса да атап өтіп жатты. Соның бірі төтенше жағдайлар басқармасы және Қазақстан халқы ассамблеясы. Сонымен бірі қосып қойымыз керек, біздің Маңғыстау телеарнасында 50 жылдық мерейтой атап өтілді. Оған байланысты бірқатар жұмыстар жасалды. Биыл 2020 жылы өздеріңіз білесіздер, негізі атаулы даталарға толы мерекелі жыл болды. Ол жа апайымыз айтып кеткендей, ұлы атамыз, ақын атамыз Абай Құнанбаевтың 75 жылдығымен басталды. Қазақстан Республикасы Конституциясының да 25 жылдығы. Осындай даталармен тұспа-тұс келген Қазақстан Халқы Ассамблеясына да биыл 25 жыл. Көбі жалпы Қазақстан Халқы Ассамблеясы осы немен айналысады деген сұрақтар туындап жатады енді. Бірі білсе, бірі біле бермейді. Бірақ мен айта кетейін, 1995 жылы 1 наурызда елбасымыздың идеясымен құрылған болатын ассамблея. Қазіргі уақытқа дейін ынтымақтастықты, бірлікті насихаттау мақсатында көптеген шараларды ұйымдастырып жүр деп айтсам қателеспеймін. Біз өзі Қазақстан жалпы көп ұлтты мемлекетпіз, енді баршамыз оны білеміз деп ойлаймын. Сол этнос өкілдері Қазақстанның бір бөлшегі деп айтқым келеді. Міндетті түрде біз тек қана бір жақты емес, жан жақты осы жердегі отырған аға-апаларымыздың салалары бойынша көп адамдармен бірге біз біркелкте жұмыс атқарып жатырмыз. Әсіресе мынау білім саласы, спорт саласы, медицина саласы, сол жердегі этнос өкілдері, этнос жастарымен біз көп жұмыстар атқарудамыз деп айтсақ болады. Киелі шаңырақ өзінің астында, яғни қанатында 20 этномәдени бірлестікті біріктіреді. Онымен қоса басқа құрылымдар бар, аналар кеңесі, ардагерлер ұйымы бар, жаңғыру жолы жастар қозғалысы, жаңа Мұқаш айтып кеткенде еріктілер, волонтерлер қозғалысы бізде де ашылды. Жаңа сіз айтып кеткен 50 ұйымның біреуі сол біздікі шығар деп ойлап отырмын өзімін. Және де қайырымдылық құрылымдары бар, қоғамдық келісім кеңестері бар деген сияқты. Міне, осындай салалармен үлкен шаралар атқарып жатырмыз. Сонымен қатар ірі-ірі жобалар іске асырылып жатыр. Олардың ең негізгілеріне тоқталып өтейін. Бір шаңырақ астында 20 этномәдени бірлестіктерге арналған жоба бар. Қазақтану жобасы бар. Қазақтану жобасы ең ірі жобаларымыздың бірі. Соның аясында кіші жобалар бар. Жаңа 1000 бала жобасы және де мәміле клубының онда бір жоба деп айтамыз. Тоқталып өтейін, түсінікті болсын. 1000 бала деген жоба, ол өзінің атына сәйкес 1000 этнос жастарын қазақ тіліне, қазақтың дәстүріне баулайтын жоба болып есептеледі. Бұл жобаның аясында көптеген шаралар ұйымдастырылады. Жалпы қазақстандық диктант, бәріңіз білесіздер, түрлі
қазақтың ұлттық дәстүрлерінен байқаулар өткізіліп, осының нәтижесі облыстық деңгейде, яғни қатысқан этнос жастары марапатталады. Оның ішінен озық шыққандары республикалық деңгейге марапатқа ие болып жатыр. Енді бұл мың бала жобасы жыл сайын өткізіліп отыратындықтан, бізде жыл сайын этнос жастары, на жоғарғы оқу орыны, мектеп оқушыларының этнос өкілдері, яғни этнос балалары қатысып, осындай керемет алғыс хаттарға, дипломдарға, бағалы сыйлықтарға ие болып жатыр деп айтсақ болады. Тамаша, рахмет. Мерейтойыңызды ойдағыдай өткіздіңіздер ғой, көпшілікпен бірлесіп, осы басқармалармен жалпы Маңғыстау көлемінде жақсы аталып өтті ғой, барлық сіздің этно жаңа бірлестіктер қатыса алды. Солай ғой, Мұқаш, қанша ұлттың өкілі бар біздің волонтерлардың арасында? Нақты санын айту қиын. Бірақ та, бізде ұлттық ерекшелік бар. Мәселен, клуб Добряков тобында орыс өзге ұлт өкілдері, оның ішінде басым бөлігі орыс ұлтынан. Және бізде «Мы люди, мы вместе» тобының ерекше айтып кету керек, себебі бізде волонтерлық қызметте күміс волонтерлар деп айтатындар бар. Яғни 40 жастан жоғары жастағы азаматтардың, яғни біздің жалпы біздің қоғамда көбіне қабылдана бермейтін сирек кездесетін жағдай, яғни үлкен егде жастағы азаматтардың волонтерлық қызметпен айналысуы. Менің ойымша осы «Мы люди, мы вместе»де күміс волонтерлар, соның ішінде өзге ұлт өкілдері көп жұмылдырылып жұмыс жасайды. Осы жылы ең басты жаңалық бұл Қазақстан Республика президентінің жолдауында төтенше жағдайлар комитеті, төтенше жағдайлар министрлігі қайта құрылды. Осы жылы 2020 жылы бізге 25 жыл толды. Мерейтой енді коронавируске сәйкес үлкен көлемде өткізілген жоқ, дегенмен бірақ өтті. Статистика сүйенетін болсақ, осы жылы бізде 230-дан астам төтенше жағдайлар тіркелді. Күніне бізге жылына күніне 450-ден астам хабарлау түседі, телефондар, халықтың арыздары, көмек сұрау бойынша, немесе тағы да басқа жәрдем көрсету бойынша. Барлығы жылына осы уақытқа дейін 113 мыңнан астам хабарлар түсті. 2600-ден астам төтеншілерді алдын алу және оларды жою бойынша авариялық құтқару жұмыстары жүргізу бойынша жұмыстар жүргізілді. 1 миллиард теңгеден астам халықтың және мемлекеттік органдардың материалдық құндылықтары құтқарылды. 166 адам зардап шеккендері орын алды, бірақ төтеншілерді. Соның ішінде енді төтеншілер орғасын 66 адам қаза тапты. Бірақ дегенмен 3 мыңнан астам адам құтқарылды. Ол қысқаша статистика келетін болсақ, осы статистика сүйенетін болсақ, үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Халықтың және мемлекеттік органдардың ұйымдардың мүліктері қорғалып жатыр. Енді жетістіктерге жететін болсақ, қазіргі таңда бізді Маңғыстау облысының Басылық селосында екі шығысқа арналған өрт сөндіру бөлімі салынып жатыр. Қазіргі таңда енді Каспий теңізі Қазақстанда осы Ақтау қаласында орналасқан боласын, бізде бірінші шағынаудан жақта Приморский елді мекені жақта судан құтқару үлкен станциясы салынып жатыр. Осы жылы бірінші этап өтті, келесі жылы екінші этап аяқталу жоспарлануда. Осының барлығы бүкіл осы біздің Маңғыстау облысының халқын аумақты қорғау үшін жүріліп жатқан жұмыстар. Министрлік тарапынан осы жылы бізге 5 арнайы мамандырылған техника бөлінді. Жобамен 300 миллионнан астам теңгеге келесі жылдарды жоспарлануда. Осы келесі жылға жаңа Ми-8Т вертолеті Ақтау қаласында орналастыру жоспарланып отыруда. Одан да басқа бізде өрт сөндіру бөлімдерімен жаңа айтқандай күнделікті шығыстар жүргізіледі. Енді коронавирус кезінде біздің мекемеден 5 мыңнан астам адам кірістірілді. Осы төтенше жағдайларды алдын алу, халықты ақпараттандыру ретінде осы болдырмау мақсатында коронавирусты халық арасында хабарлау жұмыстары жүргізілді. Соның ішінде Ақтау қаласында ақпараттандыру бойынша біздің халықты құлақтандыру жүйесі арқылы күніге хабарлама беріп тұрылды осы коронавирус жағдайы бойынша. Одан басқа қазіргі таңда бізде келесі 2021 жылға өте үлкен жоспарлар бар. Волонтерлық ұйымдармен және үкіметтік емес ұйымдармен 10 шақты меморандумдар жасақталды осы жылы. Одан басқа енді халықты оқыту және тиісті учение, тренировка, оқу жаттығулар жүргізу, ол жұмыстар ары қарай жүргізілуде. Жалпы енді төтенше жағдайлардың
Айтып отыр, полиция басқармасы. Бізде қылмыстың саны азайды дейді. Құрылыс айтады, бізде көбейді дейді. Сіздерде қандай? Төтенше жағдайлар жалпы? Біздерде енді келетін болсақ, індет кезінде халықтың көбісі енді үйлерінде орналасты. Балдар болсын, олардың ата-аналары болсын. Кейбір кезде ата-аналар мысалы жұмыста болса, балдар алып қойды. Сондықтан өрт оқиғалары орын алды. Көп деген. Және де алдыңғы жылмен салыстырғанда газ бен улану сол орын алып тұр қазір таңда. Көбейіп тұр, алты есе көбейіп тұр. Жер үйлерде. Енді бірінші мәселе ол газ қондырғыларын тиісті қызметтік сай қолданбағанына сәйкес орын алып тұр. Дегенмен айта кетсек болады, соңғы үш жылда 6000-нан астам біз газ анализатор датчиктерін қойдырып отырмыз. Осы жылдың өзінде әлеуметтік осал топтар үйлеріне халыққа 200-ден астам датчик тегін қойдырып отырмыз. Осы жылдың жалпы қазіргі уақытқа дейін 1500-ден астам датчиктер сондай үйлерге қойдыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді дегенмен орын алуда, бірақ соның ішінде енді бізде ақпараттандыру, халық арасында үйлерге кіріп тиісті жадынама беру, түсіндіру, көмек көрсету, ақпарат беру жұмыстары күніге жүргізілуде. Маңғыстау кино индустриясында үлкен жаңалық болды десек болады. 2020 жылы ештеңеге қарамай, тосқауылдар болды дегенмен де, осындай бір тамаша сериал «Тұңғыш», Маңғыстау өңірде «Тұңғыш» сериал жарыққа шықты. Оны біздің телеарнамен «Рахман Продакшн» орталығы бірлескен түрде түсіріп шықты. Сериалдың тұсауы кесіліп, телеарнадан жіберіліп жатыр эфирден. Рахмат, қош келдіңіз студиямызға. Қалай батыл шешім қабылдадыңыз? Осындай 12 сериалдан тұратын сериалды, түсіруге. Оны эфирге ұсынуға жалпы қалай жүрді? Ал енді бұл дейтін бұл айтқанда бір шайдың үстінде болған нәрсе таза. Интуиция дейма, осы жердің телеарнаның басшысы бар, жаңа Бекзат бар, Алмас Алта дейтін бауырымыз бар. Үшіміз шай ішіп отырып, неге біз елімізден бір осындай нәрсені түсірмеске деген. Бұл кезде жаңағыдай карантин ештеңе басталған жоқ. Бұл алдыңғы жылы 19 жылдың бір декабрінде ма болған нәрсе. Содан да жасайық. Мен өзім көбінесе Алматыда жұмыс жасап жүрдім. Алматыда жүргенде сол жақта телесериалдар түсіреміз. Сонда бір арманда жүретін, неге бір ауылымыздан, өз елімізден түсірмеске деген. Маңғыстаудан түсірмеске деген. Себебі кастингке адамдар келіп атады, бәрі басқа өлке, әр елдер түсіреді. Сөйтіп отырған кезде ішіміздің әңгімеміз жараса кетті. Содан біз сценарий деп басты алды, ал осыдан қалып қоймайық деп. Сол енді бірінші Алланың қалауымен қалған енді еңбегінің арқасында басты алып. Феврал айында түсірілді, ол 12 бөлімнен тұратын. Марттың, наурыздың 16-сында бітті. Үлгеріп қалыпты, карантин басталып кетті бізге де. Сонымен басталып, ол сосын монтаж жасай алмай, Алматыға мен бара алмай, ешқайда ұшақ ұшпайды, көлікпен жүре алмаймыз. Жолды жаңа айтқандай, жауып тастаған ешқайды шығармайды. Наксилер деп қоймыш. Сол, кішкене шығуымыз соқ қиындап қалды. Сонымен жол ашылғаннан кейін Алматыға барып, монтажын жасап, себебі ол дейтін, бізде енді көбісіне кинодан бұл айтқанда біз сәл алыс соғалып қойғанбыз. Енді-енді дамып жатырмыз. Себебі оның әр маманның иелері болады ол жерде. Кино ол түсіріліп болғаннан кейін де постпродакшн дейді, ол монтаждалу керек киноға сай. Артық қиып тастайтын жерлері болады. Сосын оған арнап жаңағы саундтрек, музыкалар жазылу керек. Ол боялу керек. Сосын жаңағы басына шапка дейтін нәрсесі болады. Әрине, барабан дегендер болады. Жұмыстары көп, ол көзге көрінбейді, бірақ соң бәрі шығатын нәрсе. Соларын жасап, сомен сіздердің биылғы 50 жылдығыңызға тартуы өтіп, соған дайындалдық. Қазірде уже эфирден болып жатыр. 20 жылдың аралығында біткен бір іс деп айтсақ болады, иә? Енді биыл бір іс деп айтсақ болады, және де онымен қатар осы сіздің телеарнамен бірге біз түсірдік. Мың бояу Маңғыстау деген передача түсіріп тастадық, 10 сериядан тұратын 10 бөлімнен. Және де біз жеке былай хабар агенттің тапсырысымен «Алтын қақпа» дейтін фильмдер түсірдік биылға. Биыл енді сәл карантин жағымен адамды қорқытқанмен былай айтқанда творчествомен көп жұмыс жасалды. Творчествоның жылы болды десек болады, иә? Жалпы оқшаулаудың творчествоға өте жақсы пайдасы деген сияқты. Ақындар бірталай өлең жазса, кітаптар шығып жатыр, қара отырсақ. Енді білмеймін, маған өзіме жақсы болды. Себебі бұрын іште тұра алмайтын адам
енді былай айтқанда студиямыздың қасында тұрған теңізге бара алмайтын едік, қазір тұрып теңізге жүретін болдық кішкене. Басында болды да жол жауықта болды, сосын ашылғаннан кейін жүріп ойланып жаңағыдай творчествоға жұмысқа келіп жаңағы жұмыспен айналысып қайта сериалдың бітпей қалған жерін тап мына жерін былай жасау керек еді, былай жасау керек еді деп ойланып енді творчествомен айналысатын адамның бәріне жақсы болды деп ойлаймын. Онымен бірге төбемізді көкке жеткізіп бәрібір теледидар қарап отырдық қой. Сол теледидардан тағы бір қараған үздік спорт сайысының бірін Бекзат бауырымыз көрсете алды. Спорттың жетістіктерін тыңдайық. Жалпы Маңғыстау облысының дене шынықтыру және спорт басқармасының негізгі мақсаты ол халықты жүйелі түрде спортпен шұғылдану және Маңғыстау спортын дамыту болып табылады. Жалпы өздеріңізге мәлім, биыл 2020 жылы Маңғыстау елімізде төтенше жағдай болғандықтан ауыр жыл болды, бірақ оған қарамастан біздің басқарманың негізгі мақсаты халықты жүйелі түрде спортпен шұғылдану болғандықтан біз онлайн түрде халықтың арасында Аджимпати, Преситпати және Каспи патшасы атты онлайн турнирлер өткіздік. Сонымен қатар биыл статистика бойынша 2020 жылы облыста 334 бұқаралық спорттық іс-шаралар өтті. Оның 156-сы аудан ауылдарда, ауыл аймақтарында болды. Жалпы енді биыл төтенше жағдай болмаған жағдайда 2020 жылы олимпиада өту керек болатын. Олимпиадаға Маңғыстау облысынан 11 үміткер бар олимпиадаға жолдама алуға. Соның ең басты Маңғыстау спортының ең басты жаңалығының бірі ол біздің боксерымыз Тұрдәулетов Бекзат лицензияға жолдаманы ұтып алды жылдың басында. Ол барлығы бүкіл маңғыстаулықтар Қазақстан біледі деп ойлаймын. Сонымен қатар 2020 жылы статистика бойынша спортпен шұғылданушылардың саны 35.2% құрады. Ол Қазақстан Республикасының статистикасы бойынша Атырау облысынан кейін Маңғыстау облысы екінші орында тұр. Көп адам айналысып кеткен ба сонда? Иә, себебі ол біздерден 2020 жылы 1 қыркүйекте жалпы ұлттық іс-қимыл елбасымыздың жолдауында көрсетілген бұқаралық спортты дамыту деп көрсетілген. Сол жолдаудың барысында және де мына пандемияға қарсы тұру үшін ең басты халық спортпен шұғылдану мақсатында біз көптеген шаралар ұйымдастырдық. Соның арқасында осындай жетістікке жетіп отырдық. Сонымен қатар биыл енді көптеген шараларға бізге тоқтау шектеу қойды, бірақ алайда біз тыныш отырмау мақсатында, халықты спортпен шұғылдану мақсатында біз жергілікті санэпидстанциядан рұқсат алып, сақтық шараларын сақтай отыра көптеген жарыстарды өткізіп жатырық. Барлығы келісім түрде көрерменсіз. Сонымен қатар биыл шетелге шығуға бізге рұқсат берген жоқ, алайда Сербия мемлекетінде самбодан әлем чемпионы өтті. Сол әлем чемпионында осы Маңғыстау облысының Маңғыстау ауданының жергілікті спортшымыз Нұрбек Қуанышұлы деген жігітіміз 74 килограмм салмақтында әлем чемпионы атанып келді және де үшінші орынды алып келді. Екі үлкен жетістікпен оралды. Сонымен қатар осы жылы осыдан екі ай бұрын спорттың тағы жаңалықтарының бірі, екі ай бұрын біздің басқармаға Азат деген мүмкіндігі шектеулі жан келді. Ол жігіттің өте күш-жігері мықты жан. Ол сол жігіт келіп бізге осы Ақтау қаласында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған бөлім ашқысы келетінін айтып, біз сол кісінің қолдау мақсатында 14-ші шағын ауданында Excel фитнес залынан бөлімше ашып бердік. Мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған спортпен шұғылданатын. Оған демеушілердің қаражат есебінен, демеушілікпен. Қазір ол жерде 12 адамдай шұғылданып жатыр. Сонымен қатар білім саласы жанынан біздің Маңғыстау облысында велоспорт өте аз дамыған, сондықтан биыл 20 шақты бала шұғылданатындай білім саласы жанынан 12-ші мектептің подвалынан велоспорт бөлімшесін аштық. Ол жақта Қазақстан Республикасының велоспорт федерациясының, республиканская федерацияның қолдауымен жаңа велосипедтер әкеліп беріп, осы жақында қараша айының аяғында ашылуы болды. Сонымен қатар спорт жаңалығы бойынша халықты жұмыспен қамту бағдарламасы аясында Маңғыстау облысында үлкен 7 спорттық кешендің жөндеу жұмыстары жүргізілді. Оның 3-і Ақтау қаласында, 1-і Жаңаөзен қаласында, 3-і Маңғыстау ауданында. Маңғыстау ауданында Жаңаөзен қаласында Айменди Ақыпов үлкен стадионымызға
жөндеу жұмыстарын өткізіп, кеше ашылу өткен аптан аяғында. Тағы айта кететін жағдай, тағы да бұл үлкен Ақтау қаласында 17 шағын ауданда үлкен бокс орталық атты спорт кешенін жыл соңында құрылысы аяқталды. Бұйырса Алла қаласа жылдың соңында пайдалануға береміз. Ол жерде 4 спорт түрімен шұғылданатын болады. Бокс, тайквондо, ауыр атлетика және де каратэ. Және де ол жерде үлкен 25 метрлік бассейні бар. Енді өздеріңізге мәлім шығар, қаладағы ең үлкен спорт кешенінің бірі болып табылады. Бұйырса жыл соңында ашамыз. Сонымен қатар Қарақия ауданында тағы да демеушілердің көмегімен 57 баланың 57 шұғылданушыны қамтитын Бостан ауылында спорт зал аштық. Ол спорт залдың ішіне демеушілердің көмегімен татами, үлкен-үлкен құрал жабдықтарын алып беріп, сондай жұмыстар жүргізілді. Бір қатар орталықтар іске қосылды дейсіз ғой, иә? Бұқаралық спорттың дамуына не пайдасын тигізіп тұр? Мүмкін карантин шығар тағы да? Жоқ, жалпы бізге сөздің шыны керек, пандемия ешқандай әсер еткен жоқ. Себебі біз өзіміздің Маңғыстау спортшылары, жаттықтырушылары, бүкіл Маңғыстау спортын дамытып отқан команданың мықтылығы деп ойлаймын мен. Сондықтан ешқандай ол бұқаралық спортты дамыту мақсатында халық санын қамтудан екінші орынға шығып отқан ол үлкен жетістік деп ойлаймын. Сондықтан Маңғыстау спортшыларына ешқандай кедергі жоқ. Жарайды, жақсы. Спортымыз жетістікті болды, оны көпшілік білет. Өйткені спортты қадағалап қарап отырушылар көп қой. Онымен бірге тағы төбемізді көкке жеткізген маңғыстаулықтар бір мәз болып қалған жеңіс болды. Ол Боранқұл Маңғыстау командасының жүлдесі, жеңісі. Боранқұлдық үш жігіт келіп отыр. Жылдың жақсы жетістігі оғасы үшеуін шақырдық әдей. Ал құтты болсын жүлделеріңіз, жеңістеріңіз. Рахмет көп-көп, баршаларыңызға қайырлы күн. Біз жалғыз жүре алмаймыз, біз команда болып жүреміз. Биылғы жыл жаңадан бері қозғалып отқан 2020 жыл пайда берді ма, пайда берген жоқ па бізге? Қандай жыл болды? Несімен қызықтырды деген тақырып болып отыр. Бізге енді жалпы қай саланы алып қараса да осы жыл сайын басқа бағдарламаларды қараймыз ғой. Кез келген адам бағдарламаны алып қарасақ, осы жылы былтырғыдан төмен алдық біз дейтін адам жоқ сияқты жалпы. Қай сала біз Қазақстан өсіп батыр күнінде. 5% болса да ба? 1%-ке өсіп батамыз да күнінде да бір шамалы жылдан кейін Қазақстан енді мықты ойнап тұрған сияқты бұйырса. Сол сияқты бізге де осы жыл өте көп пайдасын тигізді. Біздер бұрын осы жоғары лигаға түсіп, оған дейін осы телевизиялық Қазақстан ұлттық арнасында 7 жыл ойнадық. Осы күнге дейін осы команда болып, осы жігіттер болып сол бір көздеген мақсатқа жете алмай жүрдік. Маңғыстаудан бұрын соңды ондай чемпион, жайдарманның чемпионы шықпаған. Біз осы 2020 жылы Астана қаласы әкімінің кубогы, Нұрсұлтан қаласы әкімінің кубогын жеңіп алдық, үлкен кубок, және де Қазақстан Республикасының 2020 жылғы жоғарғы лигасының чемпиондары атандық. Маңғыстаудан тұңғыш чемпиондар атандық. Бізге де карантиннің арқасы десем. Бізге енді карантиннің бір кесірі, бізге кішкене бір тиген жері, бізде осы жылғы ойындар, осы бірде төрттен бергі ойындар көрерменсіз өтті. Көрерменсіз өтті. Біз сахнада да, ойында да айттық, біз ең соңғы ойынымызды ойнадық сахнада. Ең соңғы біздің бүгін бір қуанатын, бір өкінетін себебіміз бар. Біздің қуанатын себебіміз осы 7 жыл бойы, 9 жыл бойы бол Қазақстан ұлттық арнасынан шықпай тұрып та ойнап жүрдік. 2011-2012 жылдан бері ойнап келе жатырық. 9 жыл бойы біз өзімізге көрермен жинап келдік, Маңғыстаудың намысын қорғап келдік. Маңғыстау үшін давай Маңғыстаудан чемпион шыққан жоқ, біздер чемпион болайық деп сол бір 5-6 бала болып алдымызға мақсат қойып соған жұмыс жасадық. Ал бір өкінетін жеріміз 9 жыл бойы өзімізге көрермен жинап, ауылдан, ауданнан, қаладан, облыстан, республикадан өзімізге көрермен жинадық та, сол көрерменмен сахнада қоштаса алмадық біздер. Пустой залға бір бос залға 50-40 адамға ойнадық сол жерде. Бірақ енді Қазақстан ұлттық арнасынан береді, ол жерден бәрі көретін болады. Бірақ та сол 9 жыл жинаған өзіміздің жемісімізді, сол жерде шаршағанымызды, қанша демеушілерге табан тоздырып барғанымыз бар, қанша ата-аналарымыз осы сендердікі бітпейді екен деп бар ақшасын беріп қолдаған уақыты бар. Осы облыс әкімшілігі қолдаған кездер бар. Тағы да біздің Маңғыстау облысынан бізді қолдаған көптеген ағаларымыз бар. Сондай адамдар залда отырса, көрермен болып отырса,
барша 1500-2000 көрерменнің алдында өзіміздің чемпион болғанымызды көрсе, біздің еңбегіміз сол жерде еленсе деген мақсат болған, бірақ өкінішке орай осындай бір жағынан қуаныш, бір жағынан өкініш болды. Өкінетін жеріміз сол, ал қуанатын жеріміз Маңғыстау тарихта қалды, Жайдарманның тарихында қалды, енді Қазақстан тарихында қалды, дүниежүз тарихында қалды деп қояйын. Деп аса айтпай қояйыншы. Иә. Олай кетпей қояйын. Жайдарманның тарихында қалды. Кез келген уақытта Жайдарманда 2020 жылдың жоғарғы лиганың чемпиондары кімдер деген кезде, мысалға жаңа біз айтып отық, Астана қаласы әкім кубогын алдық, Нұрсұлтан қаласының тағы да басқа ойындарды көптеген жерде жүлделер алып жүр қой. Оның барлығы ертең ұмытылып қалатын ойындар. Ертең еленбейтін ойындар. Ал жалғыз осы Жайдарманның тарихында қалатын ойын Жайдарманның жоғарғы лигасының чемпионы. Бір жылдың үздігі сол жылдың чемпионы деген. Сол тарихта Жайдарман тарихына 2020 жылдың чемпионы Боранқұл Жайдарман тобы Маңғыстаудың жігіттері деп айтылатын болды деп кейбір жерде сұхбат берген кезде айттық. Чемпиондар қаласы деген кезде Семей, Шымкент, Ақтөбе деп айтылып жатады. Сол чемпиондар қаласы деген тізімге Маңғыстау облысы кірді дегенге біз қуандық. Тамаша. Сол үшін жұмыс жасадық. Өткен жылы біз екінші орын алып қалдық. Биыл енді бағымызға орай және де көптеген еңбегіміздің арқасында 9 жыл бойы еңбегіміз еш кетпей чемпион атандық. Қиындығы 5 адамды қазарлық қасында отырған 5 адамды күлдірту қиын. Ал көп адам болса жақсы ғой, иә? Әрине. 2500 адамды залда, бірақ барлығы бос орын. Бірде бір адам кіргізген жоқ. Тек қана 5-тер жүреді алдымызда. Үлкен сахнада тек 5 адам алдында ойнап жүрді да. Көрінбейді дейсің ғой ше. Бесте шабыттанбайсың, шабыттанбайсың, иә? Соңғы өлеңмен ортаға жиналып тұрған кезде бұрын бүйтіп андай шапалақтайды бар. Рух алып сөйтіп тұратын, ана жерде 5 адам шапалағы да естілмейді үлкен залда. Адам бір андай жетім бала сияқты сезінеді өзіңді бір. Былай енді ең бастысы чемпион болдық. Бастысы сол. Әрине. Біз үшін сәтті жыл болды сондықтан. Сіздер үшін сәтті жыл болды демек, иә? Иә. 2020 сіздердің карьераңыз біткен жоқ қой, иә? Біткен жоқ, жалғасады. Келесі жылға қандай жоспарлар күтіп тұр? Үлкен залда әлде де чемпион болатын шығарсыздар. Жайдарманда карьерамыз аяқтадық. Біз енді бұйырса алдағы уақытта арнайы жобаларға барып тұрамыз. Қазіргі таңда енді команда болып алдағы уақытта жұмыс істеп, Рахман ағаларымызбен сериал түсірсек па деген ойда бар. 21-дің еншісінде ма ол? Бұйырса алдағы уақытта. Шәкірт тәрбиелеу, олардың жеңісін көру үлкен залдан жоспарда бар ма? Жоспарда бар ма? Жоспарда бар, себебі жаңа осы жігіт, негізі біз осы команда Маңғыстау облысында әрбір команда ойнап жүрген жігіттер. Сол жігіттер әр команданың бір қаймақтары деген жігіттер болып бірігіп жиналып, Маңғыстау болып бірігейік баршамыз. Бір команда болып жұмылып бір мойындатайық деп сондай мақсатпен бардық. Енді бұл жігіттің командасы әлі ойнап атыр негізі. Енді бұл жігіт өзі соған қосылатын болады. А біз оларға демеу болып жаңағыдай көмектесіп, енді осы жігіттердің інілері осы жігіт бірге сол сахнада чемпион болған көргіміз келеді өзіміз. Және де тағы да Жаңаөзеннен басқа өзіміздің командалар бар, бауырларымыз бар. Және де қазір біздер осы біз болғанда осы мен Маңғыстау КВН одағы Жайдарманның президентімін, Маңғыстаудағы директорымын. Сол үшін әрбір командаға қолдау білдіру біздің міндетіміз. Өзіміздің жаңағы ағапаларымыз айтып отыр, себебі ол жерде сол жерде жұмыс жасағаннан кейін сол саладан бір үздік шықса, соны бір мақсатқа жеткізу сол барша адамдардың міндеті болса, бізде сондай біздің артымыздан өскен барлық жігіттерді шамамыз келгенше, мүмкіндігіміз болғанша чемпиондыққа жетелеу біздің міндетіміз. Рахмет, тамаша. Иә, жылды осылай қорыттық, біз өз тарапымыздан әрине бір жыл бойы 365 күн бойы жасалған жұмыстарды 50 минутқа сыйғызу мүмкін емес, сондықтан шақтап айтқандай болдық, негізгілерін айтқандай болдық, иә? Мақтанатын тұстарымызды айтқандай болдық, кемшін кеткен тұстарымызды айтқандай болдық. Олай болса жылды қорытып аға бір тілегімізді айтайық, келесі жылдан үміттенейік, жақсылыққа сенейік, сосын хабарымызды аяқтаймыз. Жақсы, енді келе жатқан жылымыз құтты болсын. Биылғы жылғы болған мына еліміздегі індет болмасын келесі жылы. Бәріміз жаңағы айтқан тек жақсылықта болайық. Мына болып отырған карантин шектеулердің бәрі жоқ болып, бұрынғыдай заман кешейік. Мына жігіттер, мысалға Жайдарман, келесі жылы алдында қол шапалақтап бүкіл халық болып үлкен сахнада көрінсін.
осындай жағдайға жетейік, тек аманшылық болсын. Осы аға апаларымыздың жасаған еңбектерін тыңдап отырдық. Негізінде шынымен де былай жаңа апамыз айтып отыр ғой, көп адамдар білмейтін шығар біздің не жасап жатқанымызды деп. Шынымен де әркімнің өзінің айналысып отқан жұмысы болғаннан кейін басқа жұмысқа көп басына ауыртпайды деген сияқты, атсалыспайды деген сияқты біреудің еңбегін біле бермейді. Бірақ та біз мына жерде барлық ағаларымыз апаларымыз тыңдап отырық, шынымен де осы аға апаларымыздың арқасында біздің Маңғыстауда көптеген жетістікке жеткен сияқты. Сол үшін осы ағаларымызға апаларымызға мен көп көп рахмет айтқым келеді. Волонтерлар да көп жетістікке, спортшылар да, полициялардың арқасында, барша мәдениет саласының басшыларының, барша осы жерде отырған аға апаларымыздың арқасында біздің Маңғыстау бір саты алға қарай өсіп келе жатқан сияқты үздіктердің қатарына. Және кино әлемінде де, және де осы барша аға апаларыма команданың атынан рахмет, алғыс. Тек алда дами беріңіздер, баршаларыңыз аман болыңыздар, отбасыларыңыз аман болсын деген тілек айтқым келеді. Олай болса, студиямызға келіп тамаша сұхбат бергендеріңізге рахмет. Әр басқарманың жетістігін көре берейік. Еш нәрсеге қарамай жылдың өз жетістіктері де болды. Амандық та келер жылы кездескенше.